МКТ сабағынан негізінде «Менің кемелденген тұлғам» деген сабақ өте керемет. Бақытты болуды үйрендім. Енді бұрыннан негізінде өмірім жаман емес еді, бірақ көп нәрсені мына ми арқылы өзіміз дұрыс емес жасап алады екенбіз. Мен соны көп түсіндім. Миға программалауды үйрендім, медитацияны үйрендім, бақытты болуды полностью түсіндім, ата ананың қадірін, туған туысқанның, в общем, барлық нәрсенің қадіріне жететіндей түсінік алдым. Сосын күнделікті «осы сәтпін, осы сәтпін» деп күнделікті бір 20-30 рет қайталаймын. Сол «осы сәтпін» деп айтқан сайын сол бақытты сезінемін, что өмір сүріп жатқанымды да. Енді ол мықты. Енді сонда действительно бұрынғы өміріміздің бәрі просто даже сезінбей өтіп кеткен екен ғой деймін, даже бақыттың да.